Кеш жарық құрметті көрермен, эфирде менің өмірім бағдарламасы. Сіздермен бірге Айгүл Сықақ. Ал бүгінгі біздің бағдарламамыздың қонағы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері профессор Дариға Тұранқұлова. Қош келдіңіз, Дариға апай. Көңіл күйіңіз қалай? Рахмет, өте жақсы. Ең бірінші әңгімемізді сіздің туып өскен өлкеңізден бастасақ. Менің өмірім бағдарламасы болғаннан кейін сіздің балалық шаққа саяхат жасағым келіп отыр. Мен мынау бұрын оңтүстік Қазақстан облысы болған, сонда үлкен аудан болған Бостандық деген. Сол оңтүстік Қазақстан облысы Бостандық ауданында туылдым. 5-6 жасымызда ғой деймін, сол кездерде президенттер бір-бірімен сөйлесіп, ақылдасып, Бостандық ауданы, мынау Ташкент өңірінде, Өзбекстанда демалатұғын, онда әдемі құнарлы жер жоқ. Соны бір 20 жылға бізге арендаға беріңдер деп, 20 жылға жалға деп, сөйтіп 20 жылға алған екен. Сөйтіп өзбектерге қосып, содан кейін біз енді ана мұртты сарттарды көре бастадық, құдай өзге шірсін өзбектерді. Сол енді бізді анау мен енді Шымған деген, Главасай деген көн таудың, сол таудың ішінде туылғанбыз біздер енді. Сосын жаңағаны сарқалдақ, қызғалдақ, неше түрлі құстар бұттың түрі болатығын. Солар кәдімгі шөптің ана арасына ұя салып, соны ініміз екеуміз жаңа сол жұмыртқаларын іздеп, теріп, соны сарқалдақтар тұстап, сол сайдың көлемінде, анау сарқырап жатқан өзенің жағасында сондай бір ғажайып адамның қиялын өрбітетұғын жерде туып өстік қой біздер. Кейін артынан біздерге ой, бұл жер өте қауіпті екен, мынау жерде сел болады, ана тұрған үйлердің бәрін жуып шайып кетеді деп жұртты шошытып, содан барлығымызды бері қаратып, мынау неге өзбектерге жақындатып көшіріп, Бостандық ауданынан былай-былай әкеліп, сол жерден бір совхоз, колхоз дейме бірдеңелерді ашып, ол жерден біздің әкелеріміз жаңағы мәжбүрлі түрде үй салып, содан біз көшіп келдік қой. Бірақ енді сол жерден сел болып, одан кейін бірдеме ағып кетіп, су алып, осы уақытқа дейін мен қазір осы пәлен жасқа келіп отырмын. Сондай нәрсе болған жоқ. Әншейін біздерді алдап қазақ деген ақымақ аңқау қалыппыз ғой. Соны жаңа туған әдемі көркем жерімізден, Медеу сияқты жерлерден, қазақтың екінші Швейцария жері деп айтатын. Содан бізді алып кетті де, өзбектердің арасына келгеннен кейін біз өзбек мектебі мен қазақ мектебі жаңа қатар оқи бастадық. Сонымен біздің әкелеріміз сақтық жасап, аналарымыз бәрі өзбектен досың болса, айбалтаң болсын қасыңда деген, байқап жүріңдер деп, солай өзбектің тілін үйрене алмай кеттім енді өміріме. Жаңағы 20 жыл өтті, одан кейін 40 жыл өтті, пәлен жылдар өтіп кетті, бірақ қазақтар біздің Бостандық ауданын қайтарып алмады. Сол ауданнан өскен балдардың барлығы дүбәрә болып жан-жаққа тарап кетті, жолдары болмады. Өте қиын болады екен. Отаныңды басқаға қосқан, енді оны азабын біз көрдік. Мен мектепте жақсы оқығам. Сол оқып кішкентай 4-ші сыныптан оқып жүргеннен өлеңдер, тақпақтар оқып, әкем әнді жақсы айтатын еді, соны әндерді айтамыз, концерттерге араласып сөйтіп жүрдік. Кейін оқу бітіргеннен кейін сол Ташкентке барып, ағылшын тілінен ме соған барып оқисың деп, дос қыздармен ақылдасып, өзіме билет алдырып, өзімнің жиған терген тиын тебеніммен әкем ылғи қалтама ақша салып қоятын. Соның бәрін жиын терімменен мен Алматыға ұшып, мен осы жаққа қашып келдім ғой, мен кетіп қалдым қашып. 4 жылдың ішінде бір қыз болып өстім де, соны еркелеу болып өскендім бе, әкем айтатын балам, еш уақытта кісіні алдап сөйлеме. Айтатын ойыңды, пікіріңді бетіне шын ашып айт. Сонда сен парызыңнан құтыласың, Алланың алдында таза болып жүресің деп. Соны сол рас екен деп айтып талай, сонымен қалдық қой, сөйтіп тұзы бетін айтамыз деп. Сөйтсек қазақтарың бұл жақтағы бетке айтқанды ойшы, дөрек тілмен айтып, иттің етінен жек көреді екен. Сон бетке айтып, адам емессің, істеп тұрғаның бәрі өтірік деймін ғой енді. Кім жақсы көреді оны? Кейде әсіресе басшыларға айтсаң. Өмірдің көп мінезін көрдік. Мен қазір енді осы жасыма келген кезде енді адамдармен қалай сөйлесу керек екенін, адамдардың қулық сұмдығын, оның ішкі жан дүниесіне не сайрап тұрғанын, оның үстіне мен 55 жыл ұстаз болып келе жатырмын. Сонда мен қазір өте жұмсақ Дариға апаймын. Бұрынғыдай емес. Бір кейде шығып кетеді, бірақ қазір енді үйрендік қой, ысылдық. Әкеңіз жайлы айта кетіңізші. Әкемнің қызы болғанмын деп жатырсыз. Әрине ерке болғансыз ғой, енді жалғыз қыз болғаннан кейін 4 жылдың ішінде. Әкемнің аты Тұранқұл, мен Тұранқұлова деген, сол әкем өзінің атыменен қойған. Көп жылдар колхоз бастығы болды. Ол жаңа Оңтүстік Қазақстан облысы болғанда Алғабас деген колхоз болған. Жаңағы білімі жоқ. Анандай білімділігімен басқарған жоқ, ақылдылығымен басқарған. Анам білімді болатұғын, анам өте сауатты кісі болатын, сондықтан анам мана оқып береді, өте бір саналы адам болған екен. Мен енді осы жастарға келгенде ғана әкемнің қандай адам болғанын қазір саралап түсіне бастадым. Әкем көп сөйлемейтін, бірақ шешен болатын. Бірақ ауыз сөзбен адамды тоңқалаң асыратқан кісі. Анам өзі 11 бала тапқан адам. Менен үлкен 2 ағам, менен кейін 2 інім. Сол ортада мен жалғыз қыз болып жүрген. Ағаларымның барлығы, кілең әкем інілердің бәрі ер азаматтар. Содан түрекең жалғыз қыз дейді де, жаңа бәрі мен еркелететұғын. Мен бір автобусқа бірдеме кіріп келгенде дәуде мынандай сақалы бар, мұрты бар ағаларым орнынан тұрып, о, міне ағамның қызы келді, отыр деп орындыққа мен отырғызатын. Сөйтсем ол кісілер жолды сыйлайды екен ғой. Сондай ортада өстік, бет қақпай. Бірақ кейін мынау өзбектерге араласқаннан кейін біздің жағдайымыз әрине күрт өзгерілді. Кітаптар жоқ. Кітап дегенде тоқтамай оқитынмын мен. Әкем оқы дейді. Оқы, әйтпесе мына өзбектердің анау егіп жатқан капуста егіп атқан, мына белшеңнен балшыққа батып, керзовый етікті киіп, солардың құлы болып жүресің. Оқы, кітап оқы. Кітап оқысаң, ақ Волгаға мініп, сөйтіп келесің деп. Сол әкемнің айтқаны рас болды. Мен оқығанның арқасында бірінші рет барғанда осы Қазақстаннан ақ Волгамен үйге бардым. Бірінші қазақтың қызымын. Есіл Бостандық ауданынан бірінші жоғары білім алып, Қазақстанға келіп, қазақ болған қазақтың қызымын. Жалпы адам баласының өзінің бір Алла тағала бір нелер жолдар береді екен ғой. Соны қайсысын таңдайсың? Сол дұрысына түссең, сол дұрыс болып кетесің, бұрысына кетсең, бұрыс болып кетесің. Сіз енді өнер жолын таңдап отырсыз ғой. Менің алдымда Қазақстан еңбек сіңірген әртісі Сапарбай Өтеміс деген ағам, Шымкенттегі Шанни театрының актері. Ол кісі сол жерде неше жылдар уже қартайды ғой, 80-ге келіп қалған кісілер. Сол ағам ол кезде жас консерваторияда оқиды, сол хат жаздым әлгі аға. Аға, ол әртіс болу деген қандай, не істейді ол жерде деп әлгі ағам хатымды оқып, қызық көріп маған хат жазды. Хат жазып айтты, сен бітірсең, консерваторияға келуің керек. Осында оқуға түсуің керек. Ол үшін сен көп нәрселерді, өлеңдерді жатқа білуің керек, ән айта білуің керек, би билей білуің керек деп. Содан мен Абайдың өлеңдерінің барлығын жаттап, сосын әнінде айтып, бәрін өзімше үйреніп, дайындалып, сол ағам сияқты болсам екен деп жүрдім ғой. Алматыға келген кезде олардың барлығы қалай, анау ағам оқуды бітіріп кетіп қалған, консерваторияда ешкім жоқ. Соған келіп түсейін десем, оқуға қабылдау бітіп кетіпті. Мен кешігіп қалған. Қыздар педагогикалық институтында сонда бір музыкалық не бар екен, қабылдайтын бөлім. Соған документіңді тапсыр деп, ол жерде жаңа бір ұстазым көмектескен. Ән айтқызады екен, әнін айттым. Анау дейді анаусын, ол маған түк емес, оны ән айту дегенін айта беремін. Мен ол жерде беттен қағылу жоқ қой, жаңағы қорқу жоқ, ұялу жоқ. Айт дейді, айтып берем. Содан анау ағай ылғи не қылады, сұрайды менен. Сен осы шынымен қазақсың ба? Тиісіп маған. Өзбек ұлтына ұқсатқан болу керек. Сөйтіп жаңағы енді шаш қалың ол кезде. Бәрі табиғи ғой. Көзің бақырайып тұр, кірпігің бүйтіп тұр, барлығы. Емтихан күні кірдік, ана туралы өлең айтып бердім. Ол өлеңді бұл жерде неге екенін білмеймін, әлі айтылған жоқ. Есіңде түнде тұрып тербеткенің, есіңде қай сағатта еңбектедім. Білемін, сәби көріп елжірейсің, кетпейді құлағыңнан жүргөктегің деп 3 шумақтан жасалған сол әнді айтып бердім, жаңағы айтып едім, ген анау аға тағы да. Әй, Дариға, сен осы қазақсың ба, өзбексің ба? Төй, ағай, дедім мен. Жанымды жедіңіз ғой. Консультация сайын сұрайсыз. Алдыңызда паспортым жатыр ғой. Тұранқұлова Дариға қазақ деп жазылып тұр. Қазақшам дұрыс болмай жатса, оқу үшін келдік қой, үйреніп алам ғой. Дейім ғой жаңа. Бар шық, деді. Соны 2 қойып жіберді ғой мен. Ол аға есіңізде емес пе, кім екені? Есімде ғой, бірақ енді ол кісі қазір бар ма жоқ па білмеймін мен енді. Негізі ол кісі сол мені айналдырайын деген болу керек. Өйткені менің жанымда ғана қыздар бар ғой, консультацияға келгенде абитуриент қыздар айтқан ол ағайға. Дариға үйінен қашып келген. Ол егерде оқуға түспесем, мен пойыздың астына түсіп өлем, маған қайтып кетуге жол жоқ. Мен әкемнің батасын алмай кеткен адамын деп. Бізді алмасаңыз алмаңыз, Дариғаны алыңыз дейді ғой. Сонан аға деген бүйтіп қызығып. Қашып келдім деп отырсыз ғой? Иә. Не себепті қашып келдіңіз? Қашып келгенім өзбек болғым келмеді. Мен мүлдем бөтен адам, мен маған ойладым, мен немеге барам өзбектерге. Мен ойлай андай ағам неде оқып жатса, ол жақта қазақтарды алатұғым болса, неге мен барып сол жақтан не қылмаймын, оның үстіне өнерді жолын таңдап тұрмын. Сол күнше сол өзбекке жұғыспай кеттім ғой. Қонай батамыз өлерінде бостандығымды қайтаруым керек еді. Әттең сол арман болып қалды деп айтқан деп айтып жатады жұрттар. Енді бостандық енді керемет жер. Жылда барам, ағалар, қаншама бірге туған анау нелердің көбісі өліп кетті. Не бір мықты білікті, сондай оқымысты ағалар шығып еді, бәрі ерте. Бәрі инфаркт болды, инсульт болды, өліп кетті. Кейде менен Құдай өзі кешірсін. Осы өзбектер өлтіріп қойған жоқ екен деп ішімнен неғылып отырам. Жылда бір рет барып, елімді аралап, сол бір малды құрбандық шалып, әке шешемнің зираты сонда жатыр ғой. Сөйтіп, зират жасап, сөйтіп қайтып келем. Енді менің қолымнан басқа не келеді енді. Бірақ енді қазір қазақтардың мәдениетіне, мына өндіреті келгенде айта кетейін, қазақтардың өсуіне, дамуына, олардың әдебиеті, олардың білімдерінің алға жылжуына ондай бір қол ұшын беріп жатқан андай өзбектер жоқ. Өкімет сол іс басында, әкімдікте, андай-мындайда еңбек етіп жүрген қазақтың барлығы орнынан алынған. Сондықтан өзбектердің алдында былай өзбек әке дегендер қазақтар қалды. Біз сияқты сұмырайлар кетіп қалдық барлығымыз. Оралман деген пайда болғанда бүткіл қазақ, осы Қазақстанның Павлодары бар, Семейі бар, жан-жақтың бәріне көшіп кетті ғой, қалмады ол жерде. Өткен жағдай жоқ, күн көру өте қиын болып кетті. Біз сіздің туған жеріңізден бастадық қой әңгімені. Мерей жасыңыз құтты болсын, 100 жасаңыз деп айтқым келеді. Рахмет Айгүлтай. Алланың бұйырған жасын жасайық, бірақ абыроймен жасайық. Сіздің жастық шаққа да кеп қалдық қой бағана, балалық шақтан бастап. Иә. Олай болса, жастық шағыңызға оралсақ. Ағамызбен қалай танысып едіңіз, жан-жарыңызды қалай тауып едіңіз? Маған көп қашық болды, бірақ өзімнің елімнің жігіттері қашық болды, олар алыста. Ылғи анам марқұм айтатын, саған ешкім үйленбейді, ылғи қабағыңды түйіп жүресің деп. Туылған солай қабағын түйіп, қабағын да ашып жүр, күліп жүр, жадырап жүр деп айтады ғой. Бірақ ол айтқанымен келмейді. Содан ба, ол мынау консерваторияда ондай не болмады. Біздің ұстазымыз Рәбиға Мұқаевна Қаныбаева марқұм апам жаңағы жаны жәннетте шалқысын, сол иманды болғы Рәбиға Мұқайқызы оқуды бітірмей жігіт мігіт деген болмасын, өте қатал болды, қатты тәрбиеледі бізді. Және ол кісі Москвада оқып келген адам, оның кейін мына теориялық білімі, өте білімді адам. Енді ол кісінің білімінің деңгейіне жету мүмкін емес. Мен сұмдық жақсы көрдім ұстазымды. Сол сабағым бар ма, жоқ па, сол кісінің сабағы болса, бір жерін арт жерін бір орын тауып алам да, тағылып сол кісіні тыңдаумен болатұғымын. Ойлайтын, бұл қалай, мұна жерден бітіп келе жатқан адамнан бірде мүлден басқа адам шығарып жібереді жаңа. Сенің ойың бар емес пе, санаң бар емес, сен ойланып көрші өзің. Сен осы жерде отырасың ба? Мен бір ана дипломдық спектакльді ойнадым, Гогольдің үйленуінде. Сонда Фёкл Ивановна деген әлгі ненің Жеңгетайдың рөлін берді маған. Сосын айтады, ол енді анау келіп ана жігіттерді айтып келеді ғой, аға Фетихан. Соған айтатын жеріне келген кезде келіп ана жерден алар кішкене бір неміне шай береді, ол шайды жаңағы оның ұстағанда да жаңағы несіменен баяғы сәндеп отырып, бүйтіп шайқап отырып, оны ішіп, оны жаңауыз күйіп қаламын деп мынандай құйып ішіп, қай жерде тәттісі көп жер, сол жердің қызын жігітін үйлендіреді, қызын күйеуге береді. Енді сен ана жерден бір қантты тауып ал. Сосын қантты аламын деп мен қырсайып бүйтіп жейсем, оның әркімнің қантын жей берген адамда тіс бола ма? Оның бірақ тісі болады ғой, бір жерде тұр ол. Оны қалай табасын дейді ғой. Не деген сұрақтар. Соны жүріп деген ана бір күні жолда келе жатсам, консерваторияның Абылай көшесінің мына бетінде, ол кезде коммунистік болатын көшенің аты. Арғы бетінде бір орыстың кемпірі кетіп барады, мен жерінде бір редикүлі бар, бүйтіп барып хи-хи-хи деп алып қалған кемпір ғой. Содан бүйтіп ана несін алады да редикүлін алып бүйтіп ар жағынан бірдеңені тауып алады да ана жағынан бірдеңе барып қырт еткізіп жібереді. Ох, мына апай айтқан үстіне табылды деп, соның артынан еріп малый станицаға дейін бардым ғананы, үйреніп ананы. Ана өзімен өзі күледі, өзімен өзі сөйледі, өзімен өзі жүреді. Соның несін жүрісін бізденде Дамбриска Гүлжан деген апайымыз бар, бірге жатып, бірге тұратын біздер үлкенде оқ. Сол кісіні мынау Абай көшесіндегі тротуарда төніменен сол рөлді жаттап ойнап шықтым ғой өзім ана әйелдің тұрсыны. Таңертең 6-дан тұрып, жаяу жүріп келіңдер. Сонда саналарың оянады дейді ғой. Сонда не деген ақымақпыз? Сол жаңағы ана Манас көшесін бе қазір Чапайдан консерваторияға дейін жаяу келіп. Содан келіп, апайды күтіп, 6-дан келіп күтіп, сосын сахнаға ана шыққан кезде, жаңағы образды алып шыққан кезде, апай деген орындығынан құлап түсті ғой. Күлгенде арқылдап сонымен айтты: "О, міне осы ғой меніңіз деп отырғаным." Бұны ой, оны мен тап оғлана не орыстың кемпірі ғой, соның артынан мал станцияға дейін барып келдім. Содан не қылдым? Болды, закрепить дейді жаңағыны. Сөйтіп анаға нені қалдырып, сосын дипломныйда 5-ке қорғап шықтым ғой сол жұмысты. Сондай ізденіш, сондай жерде жүргенде ол жігіт, мігіт деген ондай нәрселер болмады. Кейін артынан барып ана оқығаннан кейін алысқа барып Мәскеуге оқуға жіберіп, сол Москвада землячество деген болатын еді ғой ол баяғыда. Сол Мұрат Әуезовтер басқарған сол землячествоға қазір бізде Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері профессор Әубәкір деген азамат бар, бірге қатар оқып жүрдік. Сол землячествоға алып барып, сол жерде теміржол институтында оқып жүрген жас жігіт енді менің арқамнан ұсынмаған енді қатты биге шақырды. Мен аузымнан қибәне жер тұрмын, адам көп. Ошым содан сол менің арқамнан қалмай Алматыға дейін қалып, тағдырымыз жарасып үйлендік қой сол. Жас жаңадан мұғалім болып жүрген кезімде енді. Жасыңыз неше деді? 21-22 сондай жастар ғой енді. Ата-енем енді мен керемет жақсы көрді. Мен ол жағынан бақыттымын. Сонымен бір қыз, екі ұлым бар. Олар енді үлкен азамат болды. Қызымның 3 перзенті бар. Екі ұлымның, бір ұлымда 2 ұлы бар, біреуінде 3 қызы бар. Бәрі әпәдемі. Үлкен-үлкен азаматтар болды. Маған ақыл айтады, мені сынайды, кейде, ой, мама деп, сол сізге жарасама дейді ғой. Сонда өзіңнен өзің тоқтайсың ғой. Келіндер жақсы, менен аттап, бетімнен шауып ондай жоқ. Өнеге біздерді ана көп айтып, көп сөйлеп тәрбиелеу деген жоқ. Бір қараймыз, бір ағаға сөз айтамыз, болды. Мамамнан сұрасаңдар, көпті көрген кісі ғой. Елдің ортасында жүр ғой. Мен қайдан білем оны? Мамам біледі дейді. Сосын маған айналып келеді, сөйтіп-сөйтіп бауырыма кіріп кетті ғой. Қазіргі кезде ене келін деген бір ауқымды тақырып болды ғой. Ене конда деген нелер мен ағылдым, өте ауыр нәрселер. Ене келін дегенді бір-біріне қарсы қойып, оған мен мүлдем келіспеймін. Менің ұлым, менің келінім екеуі бір шаңарақ болып отыр. Мам, мам деп еркелеп келінім звондайды, телефон соғады, ақылдасады меніменен. Қазір енді сондай тенденция болды, мынау ақылсыздау, ойы терең емес жастардың барлығы. Анау келін болып барған жерге алтатар мылтығымен іштей баратыр ғой. Сөйтіп айта бергеннен кейін санасында оқ қалған, бұл ене бір сұмдық. Ене деген сенің байыңды, сенің жарыңды туып беріп отқан ана емес пе? Оның баласын сүйіп, оған тұрмысқа шыққаннан кейін оның анасын қалай жек көруге болады? Мен білмеймін. Мен енді енемменен өте жақсы не қалдым. Бірақ жолдасым ерте дүние салып кетті, 37 жасында дүниеден өтті. Сонда менің енем марқұм айтады: "Балам, Рамазаным бар кезде енді анандай азамат болғаннан кейін сондықтан маған мама дейтін шығармын деп ойлайтын едім. Сөйтсем сен маған адал бала болып келген екенсің. Жаңарам үшкім кетіп қалса да сен менің аялап алақанына салып менің қолымда тұр деп үгіттеймін жаңағы." Сөйттім ғой, бірақ туған жерден шыға алмайды ғой олар, оралдықтар болды. Енді өзіңіздің келініңіз Айнұр актриса ғой. Ол кішкентай ұлдың несі? Кенже. Иә. Ол енді Айнұрды ол тағдыр ғой енді. Негізі мен өзім балаларымды өнерге жібермедім ешқайсысын. Жібергем жоқ, өйткені өнерді көрдім ғой өзім. Өте қиын дүние. Ол жерде не жарып, кәдімгі тұлға болып шығу керек. Болмаса, онда нечеу делді о жүрді. Сон балдарымызды жақсы оқыттым да, мектепте оқытып, өніңгейін әкелер дүниеден ерте кеткесін, барынша білім алып, жоғары білімді басқа саладан жібердім балаларымды. Бармайсындар өнерге дедім, жететсі бір семияға мен жетемін. Қызым мұны Әл-Фараби университетін бітірді, ұлым нархозды бітірді үлкені. Кішкентай жаңағы айтишілік деймін, немен оны бітірді. Мұна кішкентай ұлдың келіншегі Айнұр Ильяс деп жаңа айтып жүр ғой, жаңа актриса, анау мынау деп. Негізі ол бала нені бітірген екен? Актриса болып бітірмеген ол. Политехнический институтты соны бітірген. Соның алдында ол ағылшын мамандық актриса болмаған. Кейіннен барып ол қырғыздардағы артынан қалмай мынау неде Өскеменде театр ашылды ғой. Сол жерде мынау өзінде қабілеті бар болғаннан кейін марқұм молда шәкіртім еді Рүстем деген сол әрі бері неге қоғамдық жұмыстарға салған ғой. Кейін Бишкекте Қырғызстанда театральныйды бітіріп алыпты. Сосын бізге келін болды. Балам осы үйленем деп не қылды? Соны енді арамызда кішкене түсініспеушілік болды ғой. Түсініспеушілік балама не деп айтам мен. Мен таныстырып ресторанға шақырды ғой. Шөу болып отырдық. Баламның келін үшеуміз. Болашақ келін. Сосын айттым, ой. Осынша жыл күтіп отырғандағы тапқан келініміз сен болдың ба? Өнердің адамы маңайымызға жоламасын деп ем, қарашы сенің келіп бұйырғаным деп. Жылаған шығар артынан бар. Артық сөйлейміз ғой біздер кейде. Тік сөйлейміз. Соны айттым мен, сен өзің біл қалай мына қазанның аяққа былай тамақ бірдеме жасай алсыз. Қорқпай-ақ қойыңыз деді. Балаңызды аштан қатырмаймын деді маған. Аузыңды жап дедім мен. Менің балам аштан қататын бала емес. Менің балам сені аштан қатыратын болса, мынандай крутой ресторанда сен отырмасаң. Мен баламның кез келген жерде дастарханы жайық. Ал бірақ келген адамдарға дастархан жая білесің бе, соны сұрап отырмын. Сонан кейін келесіп танысқан күні, е? Со танысқанда бірден ашық сөйлесіп отырмыз ғой. Енді өнердің адамы болғасын. Жаңа мен енді өнердің адамы деп басында не қылдым ғой, бірақ артынан жақсы көріп кеттім мен. Обал не керек? Сосын бірден айттым, мен әртісше ойнаған адамдарды жек көремін. Ойнап отырғандарды қылымсып, өтірік сөйлеп, астарымен өтірік күліп, "Ой, апай, дейді ғой бар." Мен дедім, "Сол жанрыңды қойыңдаршы, күлкіңді міс күлмей-ақ қой. Әншейін Дариға апай сәлематсыз деп өтіп кете берсеш, мен соған ризамын сәлем бергеніңе." Деймін ғой жаңа. Соны ана келінім айтты, "Маған әртістік ойының қажет емес. Сенің ана Бішкек бітірген Бішкегің мен үшін сама дейтін істедім. Мен высокий, ең жоғары профессионал өнер адамдарын тәрбиелеп отырған адаммын. Сонда сен ары қарай оқисың" дедім. Үлкен той жасап, керемет қылып келін қылып алдық, Аллаға шүкір. Содан кейін жаңа қыз туып берді. Анау екінші балаға аяғы ауыр болған кезде мен айттым, "Сен магистратураға оқуға түс." Содан кейін тем более ол ана ағылшын колледжінде бітірген екен, ағылшын тілін білесің. Мына жерде магистратураны бітіріп ал. Сөйтіп бізге магистратураға оқуға түсті. Содан бүткіл бағыт бағдарын алғаннан кейін өте еңбекқор, ұмтылғыш. Өзі бірде мені осы қазып жұмыс жасап сөйтіп жүреді. 2 жылда кәдімгідей оқып, біздің өнер магистранты болып, с отличием бітіріп алды. Қазір енді менің мынау жазып жатқан сырлы сөздің сыры деп аталады монографиям. Сол кітабымды Айнұр екеуміз жазып бітірдік. Өйткені мен айттым, сен қазір жаз, анау жазған еңбектерің бәрі қор болып шашылып қалмасын. Көрген, білгеніңді, ойыңды, тиянақтаған нәрселеріңді осыған ектеп, өзімнің артымнан ілестіріп алдым келінімді. Сондықтан ол өзіңізге тартқан келін болып шықты ғой ең аяғында. Ақырында сол өзіме қарап, Аллаға шүкір. Әзір енді 3 қыз туып берді. Ана аяғы ауыр болып жүріп, ана магистратураны қорғап алды. Одан енді 3-ші қызды туды. Өнінген бала ту десең, тумаймын деп айтпайды. Мен айтам, сенің осы мінезің маған ұнайды. Батыр қызсың. Артық сөз жоқ. Дөрекі сөз жоқ, дауыс көтеру жоқ. Қанша жыл болды келін болып сүргеніңізге? 7-8 жыл болып қалды ғой. Үлкен келінім Англияда болашақта оқып келген, отличием бітіріп келген қыз. Өте білімді, қазір мынау Кемепте, сонда қызметкер, соның магистратурасын с отличием бітірді. Ағылшын тілінде оқиды, кітаптардың бәрін ағылшын тілінде оқып отырады. Мынау бояну, ұслану, ондай нәрсеге жоқ, өзі мұқият, аккуратны жүреді. Бірақ өте білімді бала мені қас қабағымнан түсінеді. Өте, мама дейді, мен осылай болды. Мен өз басында айттым, балам, мен саған барма деп айтпаймын. Бір жаққа баратын болсаң, барма деген сөзді мен айтпаймын. Өйткені мен білем, бір жағдай болады, баруым керек. Бірақ мен біліп отыруым керек, мен анамын ғой. Содан бір жағдай болса, маған алдын ала айтып, ақылдасып алады келінім. Әлі күнгенен үлкен болып қалды олар. Үлкен немерем 11-ден асты. Сосын үйге келгенде, не болды, мама, қандай тамақ жегіңіз кеп отыр дейді ғой жаңа мен. Ой, бір ойлап едім, анау бір тамақтың атын атасың. Бірақ бізде ол жоқ, не десем, мама, міне жерде дүкенде толып тұр, мен қазір 5-ақ минут баратта келеді, сөйтіп сол ойлаған, айтқан тамағымды жасап береді. Не болмаса ана жақта үйінде айтсам, ол жақтан қазір біз бөлек тұрамыз, барлығын жасап, таксимен салып жібереді. Аллаға мың шүкір, келін жағынан бақытты анамын деп айтуыма болады. Тек қана мынау экран алдына шығып, енің не деді, анау не деді, енді өмір болғаннан кейін әртүрлі жағдай болады ғой, барлығын. Сондықтан анау көп сөзділікке бармай келген келін өзің көрмі. Сосын ана машинаң барма, ақшаң барма, бірдеңең барма дегенде енді ауыр-ауыр ойлар келеді де неге? Сен тұрмыс құрып жатсың, тұрмыс құрып жатсың. Ол құру үшін еңбек етуің керек қой. Сен байға тиіп, оның төсекке жатқаның үшін бірдеме талап етесің бе? Сондай нәрселер біздерде басым болып кетті. Қыздардың бәрі бай болса, өзіміздің жарымызбен бірге іздесіп, бірге тамақ тауып, бірге ақша тауып, бірге бөлісіп, достарымызды сол барымызбен күтіп, сондаймен өстік. Енді ол біздің қазіргілер даярға маяр дейді ғой бір сөзді айтқанда. Сондай нәрселер көбейіп бара жатыр, және басым болып бара жатыр. Ол дұрыс емес. Дұрыс емес. Әрине дұрыс емес. Несі дұрыс? Сен балаңда әлем болып, бар тапқан таянғаныңды жинап, керемет етіп тұрып үйіңе, есіңді шаңырағыңды ашып, менің шырағымды жағып, арғарай жалғастырады деп жарқыраған келін алдым дегенде, келінің келіп сенімен айқасатын болса, не деген сұмдық? Ондай бала ұлды туып не керек бар онда? Өткенде бізге бір жас актриса келді. Өзі 30-ға кеп қалған қыз, тұрмысқа шықпапты. Жолдасым жоқ дегенде 4 миллион жалақы сондай болу керек деді. А одан төмен жалақы болса мен тұрмысқа шықпаймын дейді. Шықпай жүре берсін жалғыз өзі сол. Бас екеу болмай, мал екеу болмайды дегенде әзір мал төртеу болмайды деп төртеуге ауыстырып апты ғой мақалын. Мал төртеу болмайды демейді қазақтар. Бас екеу болмай, мал екеу болмайды дейді. Дұрыс айтасыз. Ол екі адам үйленгеннен кейін Алланың өзінің беретіні бар, ақылдасып отырып, еңбек етіп отырып, соны ортаға салып отырса, меніңше ұтылмайды ғой деп ойлаймын енді. Мен енді ана жолдасыммен тұрып ондай айғайласы, борсысы, ондай неткен жоқ. Өткен біз, мен шаңырақта әкем мен шешемнің тәрбиесін толық алдым да, сосын ол кісілер анам айтатын, әкелерің келсе өлтіреді деп. Бірақ бір рет әкеміз келіп, бір артық сөз сөйлеп, ондай болмаған. Сол сөз бізге жетіп жатыр. Сынышты артық кетіп жатырмыз, арнамызға түсіп. Қазір енді мына екран алдына шығатығын көп хабарлардың барлығын қайтадан қарау керек. Қайта орындарына салу керек. Мынау кеше осындай реті келгенде айтып қалайын Айгүл. Қосылайық, бір болайық деген бір хабарлар бар. Осы не бір шеше, не бір көсең өмір көрген адамдар экранға айтатын ойын айта алмай жете алмай жүргенде аналар жастар отыр. Олар экранның алдынан сөйлеуге дайын емес жастар. Қызды айтты, жігітті айтты. Сен ырбаңдамай жайың отыр дейді. Бұл не деген сөз? Жарбаңдама деді, арбаңдама деді. Сен неге арбаңдап отырсың? Бұл не деген сөз? Бұл үшін сотта жіберу керек, құрту керек. Сіздің балаңызға сөйтіп, қызыңызға, не ұлыңызға сөйтіп айтуға бола ма? Экраннан ондай жаргонтық сөздерді мүлдем айтуға болмайды. Экранның алдында әдеби тілмен сөйлеу керек, ойлы тілмен сөйлеу керек. Айгүл, мен сіздің хабарыңызды жақсы көрем өзім. Тыңдап отырамын. Сіздің сабырлығыңыз, адамға ойлы сұрақ қоятыныңыз, желкілдеп анау келінген мынау сұхбат беретін адамдардың алдында жорғалап кетіп қалмайтыныңыз бәрі. Мен бүткіл әлемді аралап жүрген қазақтың қызымын ғой. Мен енді өнердің айналасында көп іздендім. Сонда енді жаңағыдай ауызға келген сөзді ойланбай, жырбаңдама, арбаңдама, мен сол жерде болсам шапалақпен перетінем оны мен. Жағын айырып жіберетін ондай жастарды. Олай сөйлеуге болмайды, ол жаргондық, вульгарный тілдер. Ойтып сөйлейтін адамдарды экранның алдында, сонда біз кейінгі ұрпаққа қандай тіл үйретіп жатырмыз? Қазақтың тілінде 3 сағат, 4 сағат сөйлейтін хабарды ұйымдастырылып қойған, а жастар дайын емес. Сосын жаңағы бірінің бірі жақсы көруді, енді білмеймін, қазіргі жастарға бола беретін шығар жақсы көруді экранның алдынан. Енді ол адамның сезіміне қол сұғу, қалай ойланады, сен бір сондай сыпайылықпен сөйлесуге болмай ма? Сіз қалай қарайсыз, егер деп не қылып, оны жаңағыдай жаман сөздермен сөйлеп. Кәдімгі экранның алдынан анандай сөздер ұялмай, мына біздің жастар талай жерге барып жатыр. И оны басқарып отырған адамдар қайда қарап отыр? Неге бұндай хабарларды бізде сонда еркінсітіп жіберген? Не үшін біз сол жаңа қосылайық, бір болайық дегенге зәру болып қалдық? Егер ондай хабар махаббатты кәдімгі кезіндегі баян менен қозыдай, қыз-жібекпен төлегендей қылып ұйымдастыра білетін болса, онда дайындасын жастарды. Ал отырып албан жерде біреу былай жатыр, біреу бұрай жатыр, әр біреуінің аяғы мына жақта, біреу мына жақта, әр қайсының несі әртүрлі, соны әкелетті, бізге келіп, оны неше сағат жаңа тыңдатады. Мен өнердің дегі ұстаз болғасын ғана қараймын. Жастардың ағымы қайда бара жатыр деп. Бірақ шәкірттеріме айтып отырамын. Естеріңді жинаңдар, мынандай еш уақытта үйленген кезде мынандай әйелдеріңе, жарларыңа мынандай артық сөз сөйлеуші болмаңдар. Ол ұят нәрсе. Адамның өзінің қазақтың сөзі бай ғой, қандай болғанда да жақсы сөздерменен адамның жанын семіртіп айтуға болады. Мысалы енді айталық, енең ренжіді. Саған келіп, анау, мынау деп қатты-қатты айтып кетті. Сен енді сонда ішіңнен бисмиллахиррахманиррахим, Алла сабыр бер деп үндемей қалып, содан кейін бір енеңнің бір тәтті шайын беріп, көңілденіп, терлеп тепшіп отырғанда, сонда жаңағы, мама, сіз өткенде мені ұқпай қалдыңыз ғой, сіз мені ұрыстыңыз, бірақ ол кезде мен мынандай жасаған едім. Екеуміздің арамызда ұғымпаздық болмай қалды. Мама, сіз түсініңіз бе, бұл бұлай болған деп түсіндіріп жіберуге бола ма, болмай ма? Болады әрине. Уақытты өткізіп, адам анау қызуланып тұрған кезде сен үйттің, сен бүйттің, одан кейін жаңағы айырылысу көбейіп кетті дейді. Әрине жаңағыдай арбаңдама жырбаңдағы сөздің арасында айырылысу керек. Адамның көңілін қалдыратұғын, сондай жүрегіңді таптап жіберетін ауыр сөздерді айтқаннан кейін онымен қалай бір төсекке барып жатуға болады? Ол сезім ғой, ол адамның ішкі жан дүниесі ғой. Сондықтан енді бұл экран алдындағы, міне қазір президентіміз айтып жатыр, жаңа Қазақстан болайық. Ол не айтып, жаңа Қазақстан президентінің бір өзі болмайды ғой. Біз арқылы болады. Біздің ұрпақ арқылы болады. Қоғам арқылы болады. Соның ішінде бұл дүнияға біз барлығымыз атсалысып, өзіміздегі жаңа жақсы нәрселерімізді айтып отыруымыз керек. Тілге келген кезде тіл мәселесі бізде қатты ақсап тұр. Сөйлеу мәдениеті, сөздің айтылуы, бұның барлығы мүлдем төмен тұр. Қазақтың тілінде Ахмед байтұрсыновтан барлығынан кезінде жасап кетті ғой енді, айтылудың кезінде қазақтың үндестік заңдары. Мына біздің Рәбиға Сыздықова апам жаны жәннетте шығар ол кісінің. Зарлап айтып кетті қазақтың үндестік заңдарын қайта-қайта демей, көз көрген демей, шекара демей, көкөніс демей, шекара, көкөніс, қайта-қайта. Енді осындай қының-ғының бәріне қалған бұл ғасырлар бойы ұласып келатқан біздің өзіміздің ұлттық тілдің мәдениетін біз ұстап сөйлеуіміз керек, сонда бай боламыз. Қазіргі жаргон сөзді көп айтады ғой жастар. Өзіңіз көріп отырсыз. Осыларды қалай біз жөнге келтіреміз, қалай тәрбиелейміз? Бұның барлығына мектеп керек, білім керек. Көбінде қазір экранның алдына шыққан кезде мынандай сөздер көбейіп кетті. Мен де айттым ғой жаңа, мен осындай адамның қызы болдым. Бұлай әрине қаның, сенің әулетің түпкі тамырыңдан адам жаралады, бірақ оны біліп, анау жаңа топастықтан ажыратып алып, арнаға салып, жаңадай көзін ашпасаң, ол сол бір сыңар жақты болып қалып кетуі мүмкін. Кеше мен осы Қазақстан қонақ үйінің астыңғы несінде Алтын Емел деген конференц залда мынау діни басқармасының Нұр Мүбәрәк профессорлары үлкен бір 30-40 ғалымдардың ортасында тіл мәдениеті, сөйлеу мәдениети туралы мастер-класс жүргіздім. Сол жерде ана кісілерменен бірге ән айттық, бірге сөйледік, бірақ сөздің барлығын реттеуге дұрыстадық. Сонда енді біздің жеп отырған нанымыз қайдан келіп жатыр? Осы тіліміз арқылы ғой, тілге бай, өзінің тілін сүйген адам, өзінің тілінің арнасын терең түсінген адам әрине алып кетеді. Ал қалай жөндеу керек? Сонда мен ана әріптермен жаттығу жасап, ана кісілердің кемшіліктерін көрсетіп сөйтіп бергеннен кейін, бір сабақ біткеннен кейін бәрі қол соғып, риза болып, бір жас жігіт тұрып, маған сөз беріңіздерші деп сол айтты. Осындай Дариға апа, біз араб тілін оқыған кезде анау жаңа сіз үйреткендей, біз қазақтың анау әріптерден үйретеді бізге арабтың тілін. Әріптің әрбір үндестігін қалай айтылу керек екенін үйретеді. Одан кейінгі қазақтың әрбір әріпін сындырып, әріппен қазақтың тілін сөйлеуге үйрететін мұғалім, сізді бірінші көріп тұрмын, мынау ғажап сабақ екен деді. Әріптен бастап қ-ғын айта алмайды, ыңды айта алмайды. Әзір ыңды айта алмайтұғын ненің бәрі менің, сенің деп алып кете береді, ол шыға беретін болды. Оның бәрі бұрын экранда біз кезінде комиссия мүшесі болдым мен, кейде комиссияның төрағасы болдым, басқарып отыратын. Телевиденияға жүргізушілерді алатын кезде алдыменен біздің алдымыздан өткізетін. Сосын ол жерде бір тілінде мүкіс болды ма, ол жіберілмейді. Ол мүлдем жіберілмейді. Ол журналист па, ол дайындап берсін, бірақ жаңа диктор, жүргізуші анық таза айтып берсін. Сонда ана кісінің даты шығады, ананың даты шығады. Бізде қазір журналистер өздерінің хабарын өз жүргізу керек дейді, бірақ енді барлық журналистің бәрі жүргізуші емес қой. Оларда ол біздердің сабақтарымыз өткізілген жоқ. Оны тереңдетіп оқыту керек, үйрету керек. Мектептерде, мектеп жасынан бастау керек, балабақшадан бастау керек. Қалай бастайды оны? Мына ондай мамандар. Бізде қазір мен мына Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясында мені қарғадай қыз кезімнен осы әже болғаныма дейін өмір сүріп келе жатыр. Бізде қазір 20-дан астам сахна тілі деген кафедрамыз бар, ұстаздар бар. Onun içinde professorlar var, onun içinde doçentler var, ağa oqtuvchilar var, jay oqtuvchilar var, magistrantlar var. Endi solar oqtib jatıp, biroq ol ne bo'ladi? Masalan, bukul respublikaga. Астанада бар сондай, кішкентай, бұның барлығы аздық. Ал енді осы арнаны кеңейтіп, егерде шақыратын болса, оны барып ана жерде, мына жерде әртүрлі нәрседен қаражат тапқанша, сол жастарды оқытып, қосымша жұмыс тауып. Егер қаражаттарын төлейтін болса, біздің жастар барар еді сол жерге, оқытар еді. Мен енді осы мына кімнің Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері ғой, кім Сырым Қашқабаев деген бала, лицейде оқып жүрген кезде, мектептегі лицей бар ғой. Сонда оқып жүргенде, сонда бір қосымша жан жолдасым қайтыс болғасын ақша табу керек. Соған бар сабаққа бардым. Сонда мен сол бір екі жігіттің жаңа демдерін қойып, дауыстарын. Ол дегенің қазір Сырым дегеніңнің дауысы, оның демі. Мен оны мектеп жасында қойып кеткен маған. Сен сөйлеме, сен деммен сөйле. Сен үлкен мына ауамен сөйле. Бұлай жасауым керек деп. Енді қазір ол жігіттер өздері үлкен, ірі, кәдімгі республиканың бірден-бір тұлғалы шәкірттері болды. Сондықтан мектеп жасынан егер үйретсе, біздің балдарымыз оларына қазақтың тілін таза сөйлеу тек әртістерге ғана керек деген жалған ұғымнан арылу керек. Әрбір қазақтың баласы ол экономист па, математик па, ол кім қай салада болсын, ол таза сөйлеу керек, әдемі сөйлеу, өз тілін жеткізе білу керек. Ол енді үлкен мектеп, бұның барлығы, енді біздің ғұмырымыз жетпейтін шығар, бірақ бұл мені қатты ойландыратын, толғандыратын мәселелер. Сабақ беріп жүргеніңізге міне 55 жыл болды ғой, иә? Ұстаздық етіп жүргеніңізге қаншама шәкірт тәрбиеледіңіз, иә? Қаншама тұлға тәрбиелеп шығардыңыз? Тоғышбай Жаманқұлов ағамыз, Тосқан жол жақсынов, Меруерт Өтөкешева, Қыжыбекті ойнаған, Құдайберген Сұлтанбаев марқұмдары, Тоқсын Құлыбеков, Уай Сұлтанғазин, Лидия Каденова, Демесинов, Бақытжан Әлпейісов, өте тілге шешен жақсы мықтанен жүргізетін. Айта берсең, өте көп. Осындай танымал қазақтың алдында жүрген, қазақтың бетке ұстар азаматтары, талантты да дарынды. Осындай шәкірт тәрбиелеп отырсыз. Дегенмен бір сұхбатыңызда айтыпсыз. Кейде шәкірттеріме күшім келмей қалған кезде жылап аламын деп. Олан алғашқы мұғалім болған кезде ғой, жаң қарғадай кезде мен енді алып қалдым. Жас кезіңізде. Жас кезімде жаң оқып актриса боламын деп сөйтіп тұрған кезде, енді ұстазым ректор барлығы ректордың кабинетіне шақырып менімен сұхбат жүргізді ғой. Ғазиза апай өте ақылды кісі еді ғой. Салмақты сөйлейді ғой. Сол кісі айтты, Дариға, сен мына қызыл дипломмен бітіріп жатсың оқуды. Болашақта бұл жоғарғы оқу орны ол башлайын деп тұр. Оған маман керек. Сен білімге, ғылымға құштарлығы мықты дейді ұстаздарың. Біз сені осы ұстаздық жолға тәрбиелейін деп отырмыз. Содан кейін менің сабақты бастаған кезде менің қолыма жаңағыдай үлкен мықтылар түсті ғой барлығы. Тұңғышбайларды мен екінші курстан оқыттым, анау Құдайбергендерді бірінші курстан оқыттым. Сонда анау сабақты енді өзімше жүргізем. Сонымен біраздан кейін жаңағы енді 5 минут перереп деймін де, шыдай алмаймын, жаңа жүгіріп шығып кетемін де. Сонана консерваторияның бір үлкен дәретханасы бар, суы сарқырап ағатын, мұздай. Соның суына бардым, қайдағы мұғалім, не бәле болды мынау деп, бетіме суды шашып-шашып, жаңағы жерде жылап-жылап алам да, қайтадан енді не айтам бұларға деп қайтадан келем. Москваға анда барған кезде өте көп теріп оқыдым. Қадалып отыратынмын, ана мұғалімдер не айтады? Орыстар. Олар бір шәкірт алдына қойып қояма, соның жаңағы бір ауыз сөзіне 1000 түрлі қадалады. Ол тұрсы айтпады. 1000 түрлі қылып айтқызады жаңағын енді. Тұрсы емес, не верно? Я не верю дейді жаңа. Мен сенбеймін саған. Сен өтірік айтып тұрсың. Жоқ ойлан. Соның жаңа сөздің астарын қаза береді. Содан кейін барып, ол жерден жаңағы мықты пісіп шығады ғой, пісіп шығады шәкірттердің барлығы. Сосын мына қазір мына юмористер бар ғой, бұл барлығының әзілкештердің барлығы, Москвадағылардың барлығының көбісінің жасап жүргені сол сахна тілі пәнінің мұғалімдерінің сабақтарын сөйлеуге өздері құлпыртып, қосып, сөйтіп алып шығып жүр. Одан кейін сол жылап жүріп, жастықты жеңіп жүріп, сол сабаққа ақырындап келіп, одан кейін Айгүл мынандай екен. Отырады мысалы, 20 бала отырады, 25 бала. Біз өзіміз 25 түстік, 13 бала бітірдік. Бізде қатал қалған бәрін шығарып жіберді. Жарамайсыңдар. Сонымен мен сабақ беріп отырғанда қарап отырамын шәкірттеріме. Бірінші келгенде бір қарап шығам. Сосын өзімен өзі ләйліп отырады бір балдар. Сабақтың түкеге неге келгенін білмейді, отырады. Сонан кейін жаңа сұрайсың ғой, Марқымбай не болды? Тыныштық па деп жаңа ақырындап. Хау апай деп селк ете қалады. Байқан. Сөйтіп жайлап жинап, сосын енді сабағымды жүргізіп, енді мен өте қызық жүргіземін сабақты. Мен ондай демалыстырып, ондай немес, ақырын шәкірттерімнің ағынымен өзім дайындалып келем. Сосын бәрін кәдімгі мың бұралтып алып кете берем. Соны сабағымның енді бәрі біткеннен кейін сосын өзім немді тұрады, жазып қоям, не болмаса санамның ішінде кетем мен енді айтам, бұл не болды? Бүгін мен мынау шәкіртіме тіл тапқан жоқпын. Бұның даусы, дыбысы менің ойлағанымдай шыққан жоқ, күңгірлеп тұрған жоқ. Мына өніміне қалмады, соны түнімен отырам, жазам, сонан кейін солардан туып атқан ғой кітаптардың бәрі. Сөйтіп ертең басқаша жасайын, келіп басқа жаттығуды алып, соны ертең жасайын деп дайындалып келесің. Сөйтсең сол күні сол шәкірт ауырып қалдым деп мені сабақ. Ой өкінетінің, жынданып кетейін дейсің сонда. Бүгін қатырам деген күні, өмірдің несі деген солай. Сөйтіп бірте жүріп, содан кейін мына сырт мектептерге барып, олардың ұстаздарының сабақ бергендеріне қарап, олардың жұмыстарына қарап, енді мен анау Москвада Ирина Петровна Казлианинова деген енді ұстазым өмірден өтіп кетті ғой енді. Өте мықты, осы еврейке болатын, оқысы мықты адам болатын. Сол ұстазым жайлы ылғи айтамын. Ешқандай студент келмей қалды деген болмайды өксіде. Сабаққа бәрі келеді. Бір шәкірт келмей қалды, мен енді айттым, Ирина Петровна, можно мен сол баланың орнына жаттығулар жасап дайындалсам. Ладно деді, жасай ғой деп, соны жасап, жаттығымды жасап. Ана мен жасап жатқан жұмыстарыма риза болып, күліп отырды апай. Апайдың көңілденіп отырғанын сәтіне келіп, сосын мен айттым, Ирина Петровна, можно один вопрос деп. Айта ғой деді. Сосын мен айттым, осы біздің қазақтар сөйлегенде тамаққа салып сөйлейді. Жаңа қалайсың, әй деп сөйлеп айтады. Сол неге соны қайтып жөндеуге болады дедім де. Здрасте, Дариға деді маған. А я откуда знаю деді. Это же твоя нация. А ты почему не изучаешь их? Ты для чего приехала сюда? Менің бәрін көшіріп алайын деп келдің бе? Неге еліңнің, халқыңның, адамдарының сондай неге тамақта тұрған кемшіліктерін жоюға өзің ойланып мектебіңді ашпайсың? Атсалыспайсың. Иә. Сен өзіңнің мектебің болу керек. Кейін артынан сомаған риза болып, соны әділ кадрда жоғалтып жіберді. Алматинская театральная школа в лице Дариги Тұранқұловна нашла своего педагога деп жазып берді. Өте жоғары баға ғой. Соларды жоғалтып жібердім мен де, мінездемелер бергенде, соны маған өз мектебін жасайтын ұстаз деп сенім артты сол апайларым. Ал енді анау тамақпен ашық сөйлейтұғын, сосын көп мынау жүргізушілер, өмір көркем деген жүргізіп жатыр бір, әйгерім деген жүргізуші. Енді шаңқылдап шыққанда енді деп айғайлап, өлеңдеп шыққаннан бастап енді біздің бүткіл өнер академиясы тік тұрады, ойпырым, ол не деген еді? Бүт мектебі жоқ. Журналист болар, мен журналистіңде шаруам жоқ. Олай сөйлеуге болмайды экранның алдында. Ашық айтып отыр, бұлай айта салуға болмайды олай. Әйгерім Есенәліні айтып отырсыз. Иә. Ал енді ол сонымен, иә деп мен жүгіріп келіп сыр. Мен Айгүл сөйтіп оқамын, беске оқам десем нене. Бәрі көңілденіп кетеміз. Бірақ мен ішімнен қуанып отырмын қазір. Сізбен сырласып отырғаныма, сіз арқылы халқыммен мұңдасып отырғаныма. Бірақ менің үнімде тәрбие болу керек, мектеп болу керек. Ал осылай сөйлеу үшін мен қанша мектептің бәрін өттім. Қаншама шәкірттерім бар. Астана арнасында жүргізеді, Әділет Рахимбай деген шәкіртім. Даусын көріңіз. Барлық дыбыс мынандай прикрытый, жабық дауыс. Күңгірлеп тұр. Қазір бір-екі шәкіртім бітіріп жатыр, осы биыл бітіреді. Алмжан, Архимед деген шәкірттерім, бір-екі шәкірттерім бар. Дауысы дегенің әншейін бейтіп тұр. Сөйлегенде адамды тербетіп жібереді. Ал олар енді ертең жақсы қызметке орналасып кете ала ма? Кете алмаймын, мен білмеймін. Телеарнаға жолатпайды. Театрға жолатпайды. Сонымен жүріп кейін өзінен өзі тозып кетеме деп қорқасың. Ол бұрын жастау кезімде бір-екі жүргізушілерді сынап айтып едім. Содан кейін телевидение маңайына жолатпай қойды мені. Ашық айтқанды кім жақтырады? Режиссерлар ұнатпайды ғой біздерді. Ал бірақ меніңше ол ашық айтылған зілді жөндеуге келетұғын дүнияларды жөндеуге неге келіп біздерге келіп оқып алмасқа? Bizde жоғарлату курстар бар өнер академиясында. Мен өзім жеке сабақ берем мысалы. Болады ғой сонда келіп, өзін аңғайлап алуға. Тағы да жаңа тіл мәселесіне, жүргізушілердің мәселесіне келген кезде, оларға мен ойлаймын, үкімет аямай ақша бөліп, оларды кәдімгі осы мына біздердің өнер академиясына келтіріп, мына көнегөз біздердің мектеп бар кезде оқыттырып, ысылдырып алу керек деп ойлаймын. Сонда ол балдар өздерінің кемшілігін білгеннен кейін етегін жауып, жаңағыдай не жасайды. Ал енді шыға салып үйден қазан аяғыңды шайып тастап, білек сыбан жүгіріп келе салменен сөйлеп кеткендей, жаңағы кімнің әйгерімнің сөйлесінің өте ашық дауыспенен сөйлейді. Ол экранный неміс, ондайларды жіберуге болмайды. Тағы бірінші Евразия каналында да бір қыз бар, әпәдеме түрбасы бәрі келісіп тұр. Ол жүргізуші емес, ол маман емес, профессионал маман болу керек. Кәсіби. А сізге кәсіби маман, мысалға сізге неткен, сіз мынау бір отырған орныңыздың берекесін келтіріп отырасыз Айгүл. Айтатын ойыңызды, сосын мына адамның ойын өзіңіз іштей тоқып отырасыз. Содан кейін оны бағыттап жібересіз. Оның жаңағы межесі, дәрежесі неге жететінін соны байқап отырасыз. Ол маған ұнайды. Жүргізушісіз ғой, сізге бұл жерде әртістіктің рөлін ойнап, анамынау керек емес, бағыттап, айтып, бүйтіп жіберу керек. Сізбен бүгін әдемі сұхбат болды. Өзіме керек дүниелерді сұрайын деп тұрған сұрақтарымның барлығын қойдым деп ойлаймын. Ел алдында жүрген, елге бір өнеге болатындай сіз сияқты азаматтар, азаматшылар көп болсын деп тілек айтқым келеді. Тәрбиелеп отырған шәкірттеріңіз мың емес миллион халықтың көңілінен шықсын. Қазақ еліне беріп жатқан осы қазақпыз деп жүрген жандардың жүрегіне, жанына жақын жандардың ойлаймын, сіздің бір ауыз сөзіңіз үлкен сабақ болады деп. Өз ойларын, өзінің тілін құрметтемейтін адамдар болады. Солардың барлығы осы біздің бағдарламамызды көріп, бір дәріс алса, біздің бүгінгі жасаған еңбегіміздің жемісі осы. Халқыма деген айтатын тілегім, енді қазір мен қазақтың қызы, қазақтың маманы болғаннан кейін, қазақ өнеріне, ұлттық өнерімізге жас дарындарды тәрбиелеп отырғаннан кейін, әрбір халықтың, әрбір халқымыздың, әрбір жеке шаңырағында тәрбиеленіп жатқан ұрпақтар бар. Оның барлығы бірдей әртістікке орнудың керегі жоқ. Барлығы бірдей ол анау әртіс болу міндетті емес. Бірақ өнер арқылы рухани байлығыңды ашасың, өнерді сүю арқылы, әнді тыңдау арқылы, өлең жырларды тыңдау арқылы, өзіңнің санаңды, ақыл ойыңды кеңейтесің, анаңа, әкеңе, ата-бабаңа, әулетіңе деген құрмет арта түседі. Сондықтан мен енді осы мынау өнер ұстазы болғандықтан өзімнің халқымның осы әрбір шаңырағынан туып жатқан ұрпақтарға өзінің қазақ екенін, ұлтын сүйсін деп айтқан болар едім. Өйткені әрбір нәрсе ағаш бір орында көгеріп шыққан кезде, ол алма ағашы ма, жида ағашы ма, ол бір тиянақты аты бар ағаштар ғой. Сондықтан біз алдыменен өзіміздің қазақ болып туылып, қазақ болып орнымыздан тұрғанымызды біліп алуымыз керек. Одан кейін басқа білімдер, ғылымдар, басқа тілдер, орыс тілі, ағылшын тілі, жапон тілі толып жатқан басқа тілдер кейін орнығар. Сондықтан біздің мына ата, ана, бала болып бір-бірімізді ұқпай жатқан себебіміз, өйткені біздің бір шаңырақта бірнеше тілді ана тілім деп өзіне бойына сіңіріп жүрген адамдар бар. Енді бүгінгі хабарда әрине біз барлығын қамтып, айтып кету мүмкін емес. Оның үстінде мен де толқып, өзім ойланып келдім, айтқан ойымызды ана жер, мына жер қысқа-қысқа қылып, әр жерінен бір шолып өттік. Енді дегенмен әр адамның өзінің бір ғұмыры болады ғой. Мен енді айтар едім сіздерге, сіздердің балаларыңыздың қаны менің қанымдай таза болсын. Мен өзімнің ұлттық тілімді, өзімнің ұлт әдебиетімді, қазағымның тілін өте жоғары қоям және мақтан тұтам. Біздің қазақ тіліндей бай тіл жоқ. Өйткені біздің тіліміз қандай басқа елдер абайды қазір қаншама елдер абайдың тілін сайратып жатыр. Сол анау айтады ғой, қазақтың әлгі өлең сөздің патшасы, сөз сарасы қиыннан қиыстырар ер данасы дейді. Сол енді ғана өлеңге ғана айтылған нәрсе емес, өлең сөздің патша сөз сарасы. Әр сөйлеген сөзімізді саралап, оның сарасын теріп, тазасын теріп айту, айтуды үйрету. Балаларға кез келген нәрсені айтып, миын ашып, көп сөйлеп тәрбиелемей, қасқабақпенен тәрбиелеп, оғымды тиянақты нәрсеге үйретілсе екен деймін. Жоқшылықтың азабын ешкім көрмесін. Қашанда көйлегің көк, қарның тоқ болсын деп жатады ғой. Тоқ болайық. Жалпы анда-санда осында экранның алдында бір сұхбаттасып, тілдесіп, шыққанға не жетсін. Бұл менің қысқаша бүгінгі айтқан өмірім. Олай болса, құрметті көрермен, келесі сенбіде аман-есен жүздескенше. Сіздермен бірге болған Айгүл Ысқақ, әр қазақтың үйінде тек жақсылық болсын.